Сәлеметсіздер ме, қыздар, жігіттер! Сіздерге Биодрон өнімі туралы ақпарат беретін боламын. Жалпы, 100% табиғи өнім. Құрамына, организмге қалай әсер етеді және кімдерге ішуге болады, осы сұрақтар төңірегінде сіздерге толық ақпарат беремін. Құрамы гумин және фульва қышқылдарынан, 70 түрлі минералдан және амин қышқылдарынан тұрады. Жалпы, Биодрон организмге қалай әсер етеді? Үш бағытта алып қарастыруымызға болады. Бірінші, иммунитетке жауап береді, яғни организмге кіретін вирустарға кедергі жасай алады. Екінші, бізде биопленка деген бар, яғни біздің иммунитетіміздің 70%-ы сау ішектен тұрады. Яғни біздің ішегіміз, ішек, ішкі құрылысымыз дұрыс болса, онда біздің иммунитетіміз де жоғары болады. Міне, осы ішкі құрылысымызды қартаю процесінен тежейді. Қартаю дегенде қалай? Біз көп нәрсені құрамына қарамай жейміз, иә. Міне, осы заттардың ішінде бізге химиялық реакция болады да, организмде шлактар пайда болады. Осы шлактарды тазалайды. Мысалға, бір әкті суға салсақ, қайнап, жан жағына реакция шашады. Яғни соған ұқсас организмде реакция жүреді де, клеткалар мен тканьдар зақымдалып, ерте қартаю процесі болады ішкі органдарымызда. Міне, сол ерте қартаюдың алдын алады ретінде көп пайдасын тигізеді. Жалпы айтқанда, Биодрон иммунитетті көтереді, бас ауру, аллергия, ағзадағы шлактарды шығарады. Және бұл өнімді аяғы ауыр және де емізулі аналарда іше беруге болады. Бір пачкасы 28 күнге жетеді. Таңғы асқа, сумен, аш қарынға ішу керек. Сіздермен болған Әсем. Лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар.